Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз өте дәмді шығатын сүзбелі пирог пісіретін боламыз. Толық құрамы описание бөлімінде жазылып тұрады. Алдымен сары майымызды ұнға үкіштен өткізіп, онымен жақсылап араластырып аламыз. Міне дәл видеодағыдай шығады, онымен май жақсылап араласады. Және оның үстіне 1 шай қасық разрыхлитель қосамыз. Үстіне шекерді салып, жақсылап араластырамыз. Сіздер де ерінбей жасап көріңіздер, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, комментарий жазыңыздар, және де менің жаңадан шыққан видеоларымды жіберіп алмас үшін колокольчикті басып қойыңыздар. Үстіне жұмыртқа және қаймақ қосып, қамыр илейміз. Менде қаймақ қою болғандықтан қамырым бірікпей қалды. Сол себепті үстіне 3-4 ас қасық сүт қосып жіберіп, жақсылап қамырды иледім. Қамырымыз дайын болған кезде 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Менде салмасы сүзбе, оның үстіне қант ұнтағын және де 2 жұмыртқа қаймақ қосып, жақсылап араластырып аламыз. Міне біздің салмамыз дайын. Енді тоңазытқыштан қамырды алып, оны дайындайтын боламыз. Қамырды 2-ге бөлеміз. Біреуін үлкен, біреуін кішкентай етіп, үлкенін астына, ал кішкентайын болса үстіне сәндегенге қолданамыз. Енді қамырды жаямыз. Мен 4 бұрышты формаға пісіретін болғандықтан кішкене формасын солай дайындаймын. Міне қамырды формаға біркелкі етіп орналастырдым. Енді үстіне салмасын саламын. Барлық сүзбені осылай әдемілеп орналастырып, біркелкі етіп шықтым. Енді бетіне сәндеп жапқанға мен кішкентай қамырды жаямын. Қамырды видеодағыдай арнайы кескішпен кесемін. Егер сіздерде бұндай кескіш болмаса, жай ғана ұзын етіп кесіп, тор етіп бетін сәндесеңіздер болады. Енді пеште 180 градуста пісіріп аламын. Міне осындай әдемі болып шығады. Бетіне қант ұнтағын септім. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет.